Ал, сенің қандай жұмысың бар? Қазір көрсетем. Таспа ма? Біле білсең, бауырым, бұны баяғыда ойлап тапқан. Ей, ау, бұның не? Ау! Міне, мен осыны ойлап таптым. Сәлем, менің атым Беймакс. Мен сені емдейтін жеке дәрігерің болам. Сенің айғайлағаныңды естіп, мен көмекке келдім. Ау дедің. Сен робот дәрігерсің бе? 10 балдық баған бойынша ауырсынуды қаншалықты сезіп тұрсың? Дененің ауырғанын ба, әлде жан ауруын ба? Қазір тексерейін. Анықталды. Сенің білегіңнің терісі аздап ауырып тұр. Қазір антисептикалық дәрі себейін. Жоқ. Сонда спрейдің құрамында не бар? Онда негізгі зат бацитроцин. Бір өкініштісі, бұл затты көтере алмаушы едің. Сенің бұл дәріге аллергияң жоқ. Ал жаңғақтың саған жақпайтыны рас. Жаман емес. Неше түрлі бағдарламаларды енгізіп қойыпсың ғой. Я, бұл ем-домның 10 мыңдаған түрін жасай алады. Беймаксты Беймакс қылатын мұна чип. Винилдан ба? Я, жұмсақ қарауға да жағымды болсын деп жасағаным ғой. Өзі бір үлкен машмеллоға ұқсайды екен. Ренжіме. Мен роботпын. Ренжу дегенді білмеймін. Гиперспектральды камера орнатқасың ба? Я. Қаңқасы титаннан ба? Көміртекті талшықтан жасай. Солай де. Керемет, бұған керек жарақты қайдан алдың? Өзім жасай, мұнда сайманның түр-түрі бар ғой. Рас айтасың ба? Я, 300 келеге дейін салмақты көтереді. Мүмкін емес. Сен тәртіпті бала болдың. Кәмпит жей ғой. Рахмет. Науқас ем-домға көңілі толғанын айтпайынша, мен сөнбей тұра берем. Енді ем-домға көңілім толды. Оның қаншама адамға көмектесетін ойлап көрші. Айтпақшы, бұл қандай батареямен жұмыс істейді? Литий ионымен қуатталған. Солай ма? Конденсаторлар жылдам қуатталады. Ха,